Бүгін біз Қазақстанның Орталық Азия аумағындағы экономикалық қарым-қатынастарын нығайту жолдары тақырыбын қозғамақшымыз. Өңірдегі экономикалық ахуал қандай? Оны дамыту үшін не істеу керек? Біздің студиямызға осы тұрғыда өз пікірмен бөлісуге келген Қазақстан Республикасының дипломатиялық қызметіне еңбек сіңірген қайраткер, экономика ғылымдарының докторы Сайлау Батыршаұлы. Сайлау Батыршаұлы, студиямызға қош келдіңіз. Біріншіден, осы салада көп жылдан бері істеп жүрген маман ретінде, осы Азиядағы жалпы экономикалық ахуалға қандай баға берер едіңіз, және де соның ішінде осы қарым-қатынастардағы Қазақстан Республикасының рөлі қандай? Ең біріншіден айту керек, Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін, ең бірінші біз Европа елдерімен дамыған Америкамен көп қарым-қатынаста болдық. Саяси да экономика жағынан. Ал міне соңғы жылдары біз байқап отырмыз, Азия елдері алға шығып келе жатыр. Осы жөнінде 2012 жылы Қазақстан сыртқы істер министрлігі мәлімдеме жасады өкіметтің, парламенттің алдында. Соңғы жылдары Азия елдері инвестиция, технология, жаңа технология жөнінде алға кетіп бара жатыр. Және біз осының бәрін есептей отырып, енді бағытымызды өзгертуіміз керек. Жалғыз ғана Европаға қарамай, мынау дамып келе жатқан барлық жағынан да Азия елдеріне көп көңіл бөліп, соларға бетбұрыс жасауымыз керек деп. Соған дәлел ретінде соңғы жылдары Қазақстан президенті, білесіздер, Индонезияға, Вьетнамға, Оңтүстік Кореяға, Жапонияға барып көп келіссөздер жүргізді. Бұл жағынан мен айтар едім, шынында да Қазақстан Азияның Орта Азияға жатқаны кейін біз көрші дамыған елдермен қарым-қатынасты экономика жағынан да, мәдени жағынан, технология жағынан да аларымыз олардан көп. Сондықтан да біз бұл бағытта қазір мен тура деп есептеймін. Ал Қазақстанның рөлі қандай? Қазақстан қандай ұсыныс жасай алады Азия елдеріне экономикалық қарым-қатынас құруда? Әңгіме жаңағы айттық қой, біз енді көбінесе біз айтамыз Евро-Азиялық республика дейміз, мемлекет дейміз. Ал негізінде біздің кішкентай бөлігіміз ғана Европаны етеді. Негізінде біз Орталық Азия республика ретінде, мемлекет ретінде. Оның үстіне міне жақтан Шығыс Азия елдерінде 6 мемлекеттер: Қытай, Жапония, Оңтүстік Корея, Таиланд, Сингапур, Индонезия, бұл мемлекеттермен барлық жағынан да бізге тиімді. Біріншіден, көріп отырсыз, біздің сыртқа экспортқа шығаратын товарларымыз, мұнай болсын, газ болсын, басқа өнімдер болсын, металл болсын, осы елдерге шығып жатыр. Оның үстіне біз Қазақстанның экономикалық жағынан, геосаяси жағынан дейін, біздікі өте орналасқан. Бір жағынан Каспий теңізі болса, Каспий теңізінен бүкіл Кавказ, Таяу Шығысқа, Европаға шалсақ, мына жағында біздің қазір темір жолымыз ол Қытай арқылы ары қарата Тынық мұхитына шейін шығып отыр. Сондықтан да біздің саяси, экономикалық, стратегиялық жағынан Қазақстан орналасқан жері өте бізге күрделі. Басқа Орталық Азия республикаларға қарағанда біз өте ұтымды жерде отырмыз. Ал жаңа айтыңыз, біз Орталық Азиялық мемлекетіміз, ал Орталық Азияда, мына осы Түркменстан, Өзбекстан елдерімен біздегі осы экономикалық қарым-қатынастар қандай деңгейде? Мүмкін ол экономикалық қарым-қатынастарды дамытуға, әрі қарай дамытуға қандай әрекеттер қолдану керек сіздің ойыңызша? Тарихтан білесіздер, біз тәуелсіздік мемлекет құрған уақытта біздің президентіміз Назарбаевтың ұсынысы болды: Орталық Азия одағын құруға. Бұл идея бірағында Орталық Азия республикаларының бәрінен қолдау таппады. Түркменстан өзінше нейтралитет жариялады, бейтараптық саясат. Сондықтан да бұл идея қалды, бірағында әлі іске асқан жоқ. Ал бұла ойлап қарасаңыз, біз Қазақстан алып келетін товарларымыз, шетелден Қазақстан көп товарлар алып келеді. Біраз өзіміз шығармаймыз, белгілі. Киім-кешек, тамақ болсын, технология, машина, транспорт барлығы жөнінен. Сондықтан да біз алыстан, мәселен, тамақты тасып, киім-кешекті тасқаннан гөрі өзіміздің Орта Азия республикалар бір-бірін қамтиды. Мәселен, Орта Азия республикаларында жалғыз ғана Қазақстан углеводород дейміз, мұнай, газ, басқа байлықтар бізде. Ал
түрікмен ал нені алсақ Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғызстанда олар жетіспейді. Яғни оларға бізден алатын мүмкіншілігі бар. Дәл сол сияқты нан болсын, басқа нан, бидай олар жетіспейді. Бұл жағынан бізден сатып алған оларға көп тиімді. Дәл сол сияқты бізге де көп товарлар Өзбекстаннан жақсы шығарылады. Халық тұтынатын товарлар, киім-кешек болсын, содан кейін жаңағы қажетті товарлар. Қырғызстан жеңіл өнеркәсібін соңғы жылдары дамытты. Сондықтан да біз ары қарата енді жаңағы Азия деген уақытта бұған мен жатқызар едім. Орталық Азия республикасында бет бұрып, Орталық Азиямен қарым-қатынасты нығайту керек. Орта Азия мемлекеттері саяси, экономикалық, сауда жағынан ынтымақтастық жасау керек. Әр мемлекет ең бірінші, әр көрші адамдар сықылды, өзінің көршісімен, өзінің таныстарымен, туыстармен жақын болу керек. Сол сияқты Орта Азия халықтарының барлығы, біздің түркі халықтар, мұсылман халықтар, біз бірімізді көптен бері ғасырлар бойы білеміз, бір-бірімізге сенеміз. Осы бағытта бетбұрыс мен айтар едім өте керек нәрсе. Сіздің ойынша осы Орта Азия мемлекеттерімен тауар айналымы неліктен әлі де дұрыс реттелмеген? Әлде қай деңгейде ол? Бұл жерде ең біріншіден әрине Совет одағының өзінде де машина жасау, авиация, транспорт, темір жол вагондары, тепловоз барлығы Россияда, Украинада, Беларусьта шығарған. Сондықтан да Орта Азия халықтары, Қазақстан, Өзбекстан, Түркменстан, Қырғызстан ең бірінші жылдары біз мұқтаж болдық та, бәріміз қай жерден не таптық, біреуі Россиядан сатып алды, біреуі Оңтүстік Кореядан, біреуі автомобильді Жапониядан, Батыс Германиядан автомобиль көп алып келдік, транспорт көп алып келдік, басқа бұйымдар, құрал жабдықтардың бәрін бет-бетімен кетті. Ал енді жағдай келді, бүгінгі күні, міне, иншалла, 24 жыл аяқ басқаны кейін, енді аяқ қолын жинағаны кейін, қалыптасқан кейін структура енді Орта Азия ынтымақтастық интеграцияға басымыз керек. Экономик жағында, сауда жағынан да, барлық жағынан да. Бұл барлық 5 Орта Азия республикасында өте тиімді. Алыстан арбалағанша жақыннан дорбала дейді. Шын мәнісінде де біз туысқан бауырлас түрік халықпыз. Сондай-ақ осы тұрғыдан мәдени қарым-қатынастарды да дамыту қажеттілігі туындап отыр ғой. Енді шынын айтсақ, міне Совет уақытысында одақтас республиканың бір-бірін достастығын айтамыз деп, бір республика, екінші республика мәдени күндерін өткізетін. Мәселен, көршіміз Қырғызстанда, Қазақстан мәдени күндерін өткізу үшін Москвадан рұқсат сұрайтынбыз. Москва рұқсат беріп, содан кейін барып Қазақстанның әртістері, әншілері, өнерпаздарымыз Қырғызстанға баратын. Енді тәуелсіздік алғаннан кейін ондай жағдай өзгерді. Өзіміз шешуіміз керек. Бұл тұрғыда мен айтар едім, мәдениет министрлігі көп жұмыс істеу керек. Бұл тұрғыда мен соңғы жылдарда сізбен біз Астанада тұрамыз. Бірде-бір Тәжікстанның, Түркменстанның, Қырғызстанның, Өзбекстанның үлкен атақты әртістері, ансамбльдері бізде жоқ. Қайдағы бір Бразилиядан келе ме, Аргентинадан келе ме, бәр жақтан келеді, Европадан да бар жағынан келеді. Ал өзімізге таныс, өзімізге жақын мәдениет өнерлерін біз шектеліп қалдық. Бұл тұрғыда үлкен менің түсінігімше кемшілік болды. Осыны жөндеп, тез арада одақтас республикалар, Орталық Азияда республика бір-бірін мәдени байланыстың ар жағында адамдар қатысады, бір-бірін жақсы біледі. Оның ар жағында мәдени байланыстың ар жағында саяси байланыс ары кете береді. Сондықтан да бұл тұрғыда мәдениет министрлігі біздің өкімет көзқарасын өзгертіп, Орталық Азия республикаларда, туысқан республикалардың мәдени байланысты өнерде, бәрінде де атсалысу керек. Енді сіз өзіңіз білесіз, 1 қаңтардан бастап біз Ресей, Беларусь елдерімен бірігіп Еуразиялық одақ, экономикалық одақты құрдық. Енді осы ұйымға қандай баға бере аласыз? Осы біздің қандай мүмкіндіктер біздің алдымызда ашылды? Экономикалық қарым-қатынастарға баға берсеңіз. Дүниежүзілік жалпы үрдіс, экономикалық сауда, ондай қауымдастықтар, бірлестіктер, ассоциация құрылу. Ол Европада болсын, міне Еуропалық одақ дейміз. Мынау оңтүстік шығыс елдері,
ASEAN құрды, ол саяси, экономикалық, мәдени ұйым болды. Үлкен шаралар, бүкіл шығыс, оңтүстік шығыс 11 мемлекеттері бір-бірімен соның арқасында дамыды, товарлары бір-бірінен алмасты, сауда жүрді, экономикалық, техникалық барлық жағынан инвестиция құйылды үлкен. Сол сияқты негізінде бұрынғы кеңестік одақтың территориясында Евразиялық одақ идеясы өте тура. Бірақ бұны бәрін нақтылап, бәрін шешіп алу керек. Бұл жерде асығыстық болмайды. Себебі көріп отырсыз, 15 республика ішінде бүгін қазір Таможный союз болды, кедендік одақ, одан кейін Евразиялық экономикалық одаққа байланысты әлі шақ мемлекетінің 4-ші міне Армения кірді, енді болашақта Қырғызстан кірем деп отыр. Яғни бұл одақтың пайдасы болатын болса, басқа республикада кіріп, бұл одақтың алдағы тұрған мүмкіншілігі үлкен. Бұл одақтың өзін тура пайдаланып, тура шешу керек. Ал қандай дос болсаң да, әр мемлекеттің, әр адам сықылды өзінің мақсаты бар. Әр халықтың, әр мемлекеттің. Сондықтан да қандай одақ құрылса да, Қазақстан өзінің Қазақстан халқын, Қазақстан мақсатын ұмытпауымыз керек. Осы тұрғыда саудан алсақ, Ресей мен Беларусиямен біз соңғы жылдары кедендік одақта біз біраз ұтылдық. Қазақстанның Ресейге баратын импортмен жалпы, осы үш мемлекетте товар айналымы көбейді. Ал бірағында соның ішінде негізгі әр мемлекет мақсаты ол өзінің товарларын өндіріп, шығарып, шетелге сату. Шетелден валюта алған кейін кез келген ең соңғы құрал жабдықтардың бәрін алуға болады. Бұл жөнінде өкінішке орай Ресейден импорт бері Қазақстанға көбейіп жатыр, ал Қазақстанның Ресейге біздің экспортымыз төмендеп жатыр. Бір цифра сізге келтірейін, көрермендер үшін. Менің мәліметім орысша жазылған, сондықтан оқып берейін, аудармай-ақ. Экспорт в Россию составил, экспорт Казахстана в Россию составил 5,8 миллиарда долларов США. Снизилось по сравнению с 2012 годом. Импорт из России возрос до 17,7 миллиарда долларов. Яғни торговый баланс для Казахстана сложился отрицательный и составил 111,9 миллиард долларов дейді. Яғни бұл жағында қарау керек. Бірнеше рет отырыс өкіметі бұл қаралды. Президент тікелей біз білеміз, тапсырма берді. Біз саудан өткен уақытта товарымызды шетелге шығаруымыз керек. Жаңа технология өндірісті, сондықтан да біздің қайта жаңа индустриализация программасы бекіліп, соны жұмыс істеп жатырмыз. Ал негізінде біз бүгінгі шейін сауда, импорт пен экспорт біздің Қазақстанға пайдасына шешпей отыр. Ал бұл біздің экономика, қаржыға, финансыға зиян келтіреді. Қазір айтады, елдің барлығы белгілі, елдің барлығы белгілі, Россияда рубльдің құнсыздандыру байланысты біздің Қазақстан азаматтары, қазақтарымыз Ресейге барып автомашина, басқа көліктер, киім-кешек, жиһаз бәрін тамаққа шейін сатып алып жатыр. Ол жерде арзандады. Бұл әрине Қазақстанның азаматтары үшін ыңғайлы, көп товар келді. Бұл айтқанықта Қазақстанда біраз адамдар әл ауқатын жөндеп алды. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейін, бүгін студиямызда Қазақстан Республикасының дипломатиялық қызметіне еңбек сіңірген қайраткер, экономика ғылымдарының докторы Сайлау Батыршаұлы қонақта болды.